Қазақстан Республикасы ұлттық банка төл теңгеміздің 30 жылдығына арнап 10 мың теңге номиналындағы банкнотаны шығарды. Бұдан бөлек сақ стиліндегі 5 мың теңгелік банкноталарда айналымға енді. Мерейтойлық купюралардың ескі үлгімен салыстырғанда көлемі кішірек, сондай-ақ дизайнында да өзгешелік бар. Мерейтойлық 10 мың теңгелік банкнотаның ерекшелігі 19 қорғаныс элементі бар. Басым түсі көк күлгін. Жаңа дизайнда екі жағында Мебиус жолағы және теңгенің голографиялық белгісі бейнеленген. Айта кететін жағдай, бұл банкноты өзінің құны бойынша бүкіл Қазақстан аумағында төлем құралы ретінде пайдаланады және барлық банклерде шоттарға салуға, аударымдарда пайдалануға және бүкіл банклерде айырбастауға я ұсақтауға мұны міндетті. 5 мың теңгелікке келер болсақ, бұл банкноталар өткен жылдың 25-ші желтоқсанынан бастап айналымға енді. Купюролар сақ стилі сериясының алғашқы банкнотасы. Дизайны да ерекшелігімен көзге түседі. Жаңа банкноталар қазір кезде айналымда жүрген 5 мың теңгелік 2011 жылғы үлгідегі банкноталарының орнына шығарылып отыр. Дегенмен де 2024 жылдың 25-ші желтоқсанына дейін ескі үлгідегі және жаңа үлгідегі банкноталар қатар айналымда болады. Айта кетейік, 5 мың теңгелік купюраларда қатар айналым кезең аяқталғаннан кейін, яғни 2024 жылдың 25-ші желтоқсанынан бастап, барлық банк пен Қазпошта филиалдарында 3 жыл ішінде жаңа үлгідегі банкноттарға айырбастауға мүмкіндік бар. Ал ұлттық банк филиалдарында оларды мерзімсіз айырбастауға болады.